Армысың тұран елі. Сөзім бардың осы екінші бөлімінде мені қоймай өзге ұлттың өкіл деп атап жүргендерге айтар бір ауыз сөзім бар. Түркиядан іздеген сәйгілі арқадашлар, бұл видеода Түркия түркчесі алт язы да бар. Әгер көрінмейінше, аяқтарыңызды лүтфен контрол едің. Айтпақшы ағайын, мен сіздерге айтайын деген бір мәселе бар еді. Енді қалайсам екен. YouTube арнамыз бар емес па біздің? Сол біздің YouTube арнаға ой тұрмын. Бәріне сәлем. Енді сен маған қарамай қойшы. Басқа жаққа қара енді. Мен өзімді айнада көріп отқандай сезініп отырмын. Мен басқа жаққа қарашы. Басқа қарама маған, басқа жаққа. Өткенде осы оғыз маған келіп жолай. Не ол десем? Аға дейді. Менің YouTube арнам бар ғой дейді. 3000 тіркелушісі бар. Оғызаға 3000 тіркелуші мен қайда барам мен дейді да. Енді елге айтпайсың ба дедім да. Тіркеліңдерші, лайк басыңдаршы, лайк қойып, пікір қалдырыңдаршы деп қалай айтайын дейді да. Жарайды дедім, мен айта берейін дедім, айта берейін дедім. Ұялшақ қой өзі енді, айта алмайды. Көрермен бауырым, қарындас, әпке, аға, әже, апау, мен тіркелмейсіңдер ма? Тіркеліп, оның қасында қоңырау шоу бар екен, сол қоңырау шоуын басып қоймайсыңдар ма? Жаппай пікір қалдырып отырмайсыңдар ма? Сосын мынаны бар ғой, сол шағым түсіріп, шабуыл жасап, Facebook-тан бұғаттап қойып та ешқандай посттары басқаларға көрінбейді екен. Енді бөліспейсіңдер ма? Facebook-та, WhatsApp-та бөліспейсіңдер ма? Тек қана өздерің емес, тіркеліп алып, бала шағанды, әке шешеңді, досыңды, көршіңді тіркемейсің ба? Енді көмектесуге болады ғой. Өзің нормальный жігіт, жаман нәрсе айтып отқан жоқ. Ал мен уақытым жоқ, мен енді кетуім керек бауырым. Мен айтарымды айттым, ал енді, ал, ал жігіттер, сау болыңдар. Онда не істейміз? Бастаймыз ба? Бастайық. Мен Оғыз Доған, елде қалған ізім бар. Құлдан қорықпас көзім бар. Рұқсат етсең, ағайын, менің де айтар сөзім бар. Сен өзге ұлттың өкілі. Өзге ұлттың өкілі. Өзге ұлттың өкілі. Өз елінде. Ұлттан өкілі. Қайт, еліңе қайт. Кет, кет, кет. Өзге ұлттың қайт. Өзге ұлттың өкілі. Өзге ұлттың өкілі. Өзге елде сондан болғанша, өз елінде ұлттан болмайсың ба? Я, шынымен де тек қана жек көретіндер емес, жақсы көретіндерді мені осылай атап жүреді. Мен шындайсам осыған қатты ренжимін. Мені жақсы көретіндер қалай? Мені жақсы көргенде таныстырады ғой мысалы үшін. Осы Оғыз бауырымыз өзге ұлттың өкілі болғанына қарамастан біздің тіліміз үшін қайғырып жүр деп айтады. Мен өзге ұлттың өкілі екенмін. Қазақ тілі мен үшін өзге ұлттың тілі екен. Неліктен өзге ұлт өкілі біздің қазақ тіліне жанашырлық танытуда деген кейіпте сұрақтар болды. Біріншіден ескертіп өтейін, мен өзге ұлт өкілі емеспін. Енді олар осылай айтудан шаршамаса, мен де түсіндіруден шаршамаймын. Қазаққа өзге ұлт өкілі болмаймын. Мың рет айттым, тағы керек болса мың рет айтатын боламын. Өйткені мен қазақпын. Қазақ руға бөлінбейді. Қазақ рудан құралады. Қазақ деген ұғым ата-бабалардан мирас атамекен топырағында шар тарапқа шашырап кеткен түрік руларының одағы ретінде пайда болған ұғым. Сондықтан да қазақты тарихтағы алғашқы түркі бірлігі деп айтуға әбден болады. Қазақтың құрамында Қыпшақтың да, Оғыздың да, Қарлұқтың да элементтері бар. Сол үшін кез келген түркі баласы өзін мен қазақпын десе қателеспейді. Мысал үшін сіздің әке шешеңіз бен өскен үйіңіз бар. Сосын сіз үйленер кезде әкеңіз сізге қалаң ішінде ма, қалаң сыртында ма, басқа қалада ма бір үй аперсе, үй алып беріп сізді үйлендірсе, сіз үйленгеннен кейін
әкеңіздің үйіне барғанда ол сізге басқа үй бола ма? Басқа біреудің үйі бола ма? Немесе әкеңіз өзі аперген үйге келіп сіздің үйіңізде қонса, әкеңіз үшін сіздің үйіңіз басқа біреудің үйі бола ма? Иә, ол үйлер әр түрлі адамдардың атына жазылып тіркелген болуы мүмкін. Кімнің атына жазылса да, сіз үйленгеннен кейін сізге әкеңіз алып берген үй де сіздікі. Сіз туып өскен әкеңіздің үйі де сіздікі. Созып айтудың керегі жоқ. Осы жерде әкеміздің үйін Қазақстан деп ойлауға болады мен үшін. Сіз бен біздің ортақ әкеміз әперген үйді Түркия деп айтуға болады. Екеуі де өзіміздік ағайын. Өйткені біз бір әкенің балаларымыз. Маған қашан сұрақ қойылса, сен өзіңді қазақ болып па, түрік болып па сезінесің деп. Мен әр қашанда бірдей жауап беремін. Міне, жаңа ғана тарихи жақтан да сіздерге түсіндіріп бердім. Қазақ пен түрік ұғымдары мен үшін синоним ұғымдар. Бұлай айтуға болады да, негізі шешем де түрік, әкем де түрік деп айтуға болады. Шешем де қазақ, әкем де қазақ деп айтуыма болады. Бұл екеуі синоним сөздер болып есептелінеді. Бұның менің шешемнің қазақ болуына ешқандай қатысы жоқ. Мен таза Түркияның түрігі болғанда да осындай ойлаушы едім. Өйткені тарихи шындық осы және шындықтан қаша алмайсың. Сонда біздің бір ұлт емес екенімізді әрбір түркі халқының басқа-басқа бір-біріне өзге ұлттар екенін кім айтты? Сталин. Сталин деген кім? Тек қана түркінің емес, бүкіл адамзаттың жауы, қанішер, ***тің баласы емес па? Адамгершіліктен жұрдай Сталиннің айтқанын біз неге қайталап жүруіміз керек екен? Сен Қазақстанды сондай жақсы көресің. Енді ол Түркияның азаматтары, сенің жерлестерің ренжімей ме? Немесе Қазақстанды соншалықты жақсы көру сен үшін Түркияға деген сатқындық емес па? Деген сұрақтар маған жиі қойылады. Біріншіден бір нәрсені ескеру керек. Біз Түркияның түріктері болып, Сталин кезеңін бастан өткізген жоқпыз. Сол үшін Сталин не деп айтты? Бізді қалай сипаттады? Немен атап кетті бізге бәрібір? Әрине Түркия менің отаным, және мен Түркиямды, Түркияның азаматы болуды мақтан тұтамын. Менің қызыл байрағым осы көк байрағымнан кем емес, ағайын. Екіншіден, осы видеоның астында түрікше субтитр бар. Енді осыны Түркияның азаматтары да, мен жерлестерім де көреді. Көресіздер, бірде бір Түркияның азаматы осы Оғыз Доған бізге сатқындық жасайды деп ойламайды. Енді Түркиядағы ұлтшылдық ұғымы Қазақстандағынан сәл басқашалау. Мысалы үшін, сіздерде ұлтшылдық патриотизм дегенде ең бірінші қазақшылдық еске түседі. Бізде ұлтшылдық дегенде түркияшылдық еске түспейді. Бізде ұлтшыл патриот деп аталатын адамдардың, азаматтардың бәрі де түркі ұлтшылы. Дәл алашорда қайраткерлер сияқты. Алашорда қайраткерлерді дәл осындай ойлайтын еді. Сол үшін Сталин олардың бірін де тірі қалдырмай көздерін жойды емес па? Өйткені олар егер тірі қалса, Әлихан атамыз айтқандай, тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын дегендей, олар міндетті түрде қазаққа қызмет ететін еді. Халықты ояту үшін, халықты егемендікке, азаттыққа, түркі бірлігіне шақыру үшін олар еңбек ететін еді. Осының бәрін білген Сталин сол үшін ғой олардың көзін құртты емес па? Қазақстан менің қалай отаным болса, ұмытпаңыздар, Түркияда сіздердің отандарыңыз. Түркияның әрбір қаласында қазақ ұлтының құқығы бар. Стамбулда, Анталияда, Конияда, Арыда, Анкарада, Измирде сіздердің құқықтарыңыз бар. Өйткені ол жай бір алыс туыс ұлттың жері емес. Ол сіздердің өз әкелеріңіз аперген, өз әкелеріңіз алған жер. Алаш қозғалысының
ресми газеті Қазақ газеті еді. Яғни Қазақ газетінде шыққан әрбір мақала, жарияланған әрбір сөйлем сол Алаш қозғалысының, Алаш орда үкіметінің, Алаш орда автономиясының өзінің ой пікірін білдіретін еді. Осы Қазақ газетінің 262 санында 1918 жылы жарық көрген бір мақала бар. Сіздерге сол мақаладан кішкентай бір бөлімді оқығым келеді. Онда менің не дегім келетінін толық түсінесіздер. Ау, Алаш, сен кім? Сен жауынгер түріктің орнын басып қалған үлкен ұлсың. Бабаларың ат үстінде жүріп, қылышпен өздерін дүниенің жартысына ие қылған. Стамбулды алған, Карпат тауларының қалың қамалын бұзған. Ер түріктің ер жүректі ұлдары, сілкін, ат тұрманыңды даярлап атқа мін, жауға аттан. Мақала Қазақтың редакциясының атынан шыққан. Бұл нені білдіреді білесіздер ме? Осы ой пікірлер Алаш орда қозғалысының әр бір мүшесінің ой пікірі көз қарасы дегенді білдіреді. Түркияда, менің туған қалам Стамбулда әр бір қазақ азаматының сенің жерің, о жерді сенің бабаң алып берді. Иә, Алаш орда идеологиясы біздің ұлттық құндылығымыз. Бірақ ойланып көріңізші, мендей жеті атасын білетін түрікті өзге ұлт өкіл десеңіз. Халқын ояту үшін, халқының азаттығы үшін күрескен, Сталиннің бұйрықтарына бойын сұнбаған, сол жолда жанын берген түрік баласы дейтін бүркеншік атпен мақалалар жазған Әлихан Бөкейхан атамыз осыны естісе, о кісіден ұят болмайтын ба еді? Қазақтың өзі қиналып жатқан, қырылып жатқан кезде, осындай қиын қыстау кезінде Түркиядағы қандастары қиналып жатыр деп жәрдем комитеті көріп, Қазақтан түрік бауырларына жіберу үшін жәрдем жинап жүрген Ахмет Байтұрсынұлы атамыздан ұят болмай ма? Сіз мені өзге ұлт өкіл десеңіз, өз халқына, өз ұлтына сөйлеген сөзінде түрік халқы, батыр халқы, түрік халқы, батыр халқы, түрік халқы, арыстан, ер халқы, бастарындағы түрік балалары, ұмытпаңдар, шығарып тастауға, аударып тастауға тырысыңдар деп сөйлеген Мұстафа Шоқай атамыздан ұят болмай ма? Қазақтың өзі жаумен алысып жүрген кезде, жау қоршаған Анадолдағы бауырларын ойлап, оларға жылап, алыстағы бауырыма деген өлеңін жазған. Шарп ұрып, ерікке ұмтылған түрік жаны. Шынымен ауырды ма бітіп халі? От сөніп, жүректегі құрды ма? Қайнаған тамырдағы ата қаны. Бауырым, сен о жақта, мен бұл жақта, қайғыдан қан жұтамыз, біздің атқа. Лайық па, лайық па құл боп тұру. Кел, кетелік Алтайға, ата мирас, алтын таққа. Деп айтып кеткен Мағжан ағамыздан ұят болмай ма? Ұят болады, ағайын. Менің сіздерге патриотизм үйретейін, ұлтшылдық үйретейін, тарихты үйретейін деген ойым мүлдем жоқ. Мен оған лайықты емеспін. Өйткені мен патриотизмнің не екенін, ұлтты сүйудің, халықты құрметтеудің не екенін Алаш орда батырларынан үйренген адаммын. Менің сіздерге үйрететін еш нәрсем жоқ. Мен тек қана еске түсіруге тырысып жатырмын. Қазақ, есіңе түсір. Сен кім? Сен жауынгер түріктің орнын басып қалған үлкен ұлсың. Сенің бабаң Стамбулды алған. Сенің аталарың бүкіл әлемді тізе бүктірген, әділеттілікке шақырған, адамгершілікті уағыздаған. Және сен
бүкіл түркі дүниесінің көшбасшысы болуға лайықтысың. Дайындал. Сілкін, Қазақ.